Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve kefâ ve salatu ve selamu alâ ibâdihillezîne istafâ ve fî mukaddimetihim seyyidina Muhammedin el-Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve alâ âlihi ve ashabihi ecmaîn. Ve ba'd, esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kırmette bağırlar, bugün biz İmam Şurumbulali rahimahullah teâlâ'nın Nur-ül İdâh kitabını jalgastıramız. Bugünkü taqrib faslun fi nawaqidil udu. Daritda buzatın narsalar jayindagi babqa kelgan bo'latin biz musannif rahimahulloh taala bulay dedi yanqudul udu'a 12 shay'an. Daritda mana bir 12 narsa buzadir. Birinchisi ma kharaja min as-sabilayni illa rihul qubuli fil asah. Birinchisi yeki aldıngı jani artqa müşeden çıkan barlıq nersi daretti buzadı. Yani aldıngı jani arttan çıkatın kişi jani jengil jani ağır najislerden barlığı ne daretti buzadı deydi. İlla rihul qubul. Rihul qubul aldıngı jaqtan aldıngı müşeden çıkatın jel gana ne daretti buzbaydı deydi. Fil asah Hanefi mazhabındağı olsa meseleye katıstı, yani aldıdan jel çıkatın bolsa daretti buzama buzbayma degen meseleye katıstı ulamalardın arasında. Ulamalardın arasında talas tartıstar bolgan sebepte negizgi başlık kalınadın közkaras başlık kalınadın patva boyunca fil asah durusrağı ne aldıdan çıkan jel daretti buzbaydı. Aldıdan çıkan jel daretti buzbaydı. Bu negizi köbinesi ayıl adamlarda bolatın kubuluz. Aldıngı müşemen jel çıkaruı daretti buzbaydı eken. Daretti buzbaydı eken. Aldıngı jani arttan çıkartın barlı ülken jani kişi nerseler bol daretti buzatın nerselerden bol tabuladı eken. Ekincisi ve necasetun sailetun an gayrihima kedamin ve qayhin. Екіншісі ванажасатын сәйләтін мен ғайрихима. Алдыңғы және арттан шыққан, яғни біз біріншісінде айтқан болатынбыз, алдыңғы және арттан шыққан барлық нәжістер дедік. Енді осы алдыңғы және арттан шығатын нәжістерден бөлек адам денесінен бөлініп шыққан сұйық нәжістер болатын болса, bunlar ne? Daretti buzadı. Misalga kedemin ve qayhin. Misalga adamın denesine bölünüp çıkan kan. Nemese sol şekilde irin. Osıqan ıksas nerseler bolğan bolsa, bu daretti buza turğan nerselerden bolıp tabıladı. Üçüncüsü, vayanquduhu viladetun min ghayri ru'yatiddam. Üçüncüsü, bu bala bosanu. Balanı bosanu daretti buzadı eken. Min ghayri ru'yatiddam. Tipti ol balanı bosanıp jatkan balanı bosanu barısında kan körünsin körünbesin bul bala bosanu balan dünyaya kelu degen bul daretti buzatın nerselerden bul tabıladı eken. Törtüncüsü ve qay'u ta'amin au ma'in au alaqin au mirratin iza mala'a al-fam. Törtüncüsü tamak, yani adam jiyen tamağın немесе суын ішкен суын одан кейін немесе бір жанағы не ұйыған қанды немесе өтті қысып тастайтын болса адамның ішіндегі өті бөлінген кезде осы нәрселерді қысып тастайтын болса, яғни тамақты жеген тамағын немесе ішкен суын немесе ішіндегі не тұрып қалған қанды өтті қысып тастайтын болса мына жерде бір шарт бар. Иза мал альфам, егер сол қысық болған нәрсесі, жаңа тамағы болсын суы болсын, аузы толы болып қысатын болса, яғни шарт бар бұл жерде, егер аузы толып қысатын болса дәреті бұзылады. Ва хуа ма ла йутбиқу алейхи альфаму илля битакаллуфин аля аль-асах. Ең дұрыс пәтуаларға байланысты, ең дұрыс пәтуаларды басшылық қала отыра ауыз толу деген, яғни ауыз толып қысу деген нәрсе не деген, не дейтін болсақ, оған анықтама беріп жатыр. Ма ла йутбиқу алейхи альфаму илля битакаллуфин. Сол жаңағы қысып жатқан кезде адам өзінің аузына иелік ете алмай аузы толып қысу, яғни сол бір кенеттен қысқан кезде адам
өзінің жаңағы құсығын, құсығын өзінің аузында ұстай алмай, керісінше сол құсықты бірден ауыз тола шығарып жіберу. Яғни, былайша айтқан кезде иелік ете алмауы бұл ауыз толы құсу деп аталады. Егер де осындай тамағын немесе суын, сондай бір нәрселерді өтті, бөлінген өт сөлін құсып тастайтын болса, ауыз толы құсатын болса, бұл дәретті бұзады екен. Дәретті бұзады екен. Одан кейін айтады, وَيُجْمَعُ مُتَفَرِّقُ الْقَيْءِ إِذَا اتَّحَدَ سَبَبُهُ. Егер де құсушы адам бірнеше рет құсатын болса, егер сол бір себепті, себебі бір құсқан құсатын болса, оның барлығы не жама қылынады, барлық құсқандары не жиналады дейді. Одан кейін бесіншісі, وَدَامٌ غَلَبَ عَلَى الْبُزَاقِ سَوَاهُ. Бесіншісі, егер де қан, адамның аузындағы қаны түкірігінен асып кететін болса, түкірігінен яғни басым болып кететін болса, қанның әсері түкіріктен басым болып немесе бірдей болатын болса, не дәретті бұзады. Мысалға, адамның аузы қанайды, аузындағы жаңағы түкірігін қарайтын болса, егер де қанның әсері, қанның қызылдығы түкіріктің барлығын басым болып кететін болса, немесе жаңағыдай қызғылт болып, жалпы ақ түкіріктің несі өз әсері кетіп, жаңағыдай немен бірдей болып араласып кететін болса, қанның қызылдығымен онда дәрет бұзылады. Ал егер де түкіріктің әсері қаннан басым болатын болса, онда ол адамның дәреті бұзылмайды, яғни дәретті болады. Одан кейін алтыншысы, وَنَوْمٌ لَمْ تَتَمَكَّنْ فِيهِ الْمَقْعَدَةُ مِنَ الْأَرْضِ. Егер де қандай да бір адам ұйықтайтын болса, ұйықтауы отырған күйде, яғни отырған күйде ұйықтайтын болса, ол адамның, яғни ол отырған жері, яғни адамның артқы мүшесі, яғни былайша айтқан кезде құйрығы жерге қатты бекіген күйде, қатты орныққан күйде отыратын болса, ол адамның дәреті бұзылмайды, яғни солай ұйықтайтын болса. Ал егер кімде кім ұйықтайды, ұйықтауы жаңағыдай отырған күйде немесе құйрығы жаңағыдай мықтап бекем болмай, былайша айтқан кезде бір жамбастап жататын болса, немесе не жамбастамай адам ішімен немесе арқасымен екі жанымен ұйықтайтын болса, ол адам осы күйде ұйқыға кететін болса, ол адамның дәреті бірден бұзылады. Ал егер де кімде кім отырып ұйықтайтын болса, отырған жерінде, яғни құйрығы жамбасы бекем орныққан күйде ұйықтайтын болса, ол адамның не дәреті бұзылмайды. Одан кейін жетіншісі, وَإِرْتِفَاعُ مَقْعَدَةِ النَّائِمٍ قَبْلَ انْتِبَاهِهِ وَإِنْ لَمْ يَسْقُطْ فِي الظَّاهِرِ. Одан кейін жетіншісі, бір адам отырған күйде ұйықтап жатады. Яғни отырған күйде жамбастап ұйықтап жатады. Ұйықтап отырған кезінде де ол адамды оятып қалған кезде, немесе итеріп қалған кезде, отырған күйінде итеріп қалған кезде, жаңағы оятпастан бұрын, толық ол адамды ұйқысынан тұрғызып оятпастан бұрын, ол адамды итеріп немесе орнынан қозғалтып жіберген кезде ол адам не істейді? Егер де ол адам сол жаңағы итеріп, жаңағы оятып жатқан кезде бірден ұйқысынан оянып кететін болса, яғни денесі жерге құламай жатып оянатын болса, ол адамның дәреті бұзылмайды. Ал егер кімде кім итеріп қалған кезде ол адам ешқандай реакция бермей, ешқандай не істемей, жаңағыдай денесімен жерге құлап кететін болса, ол адамның дәреті бұзылады екен, Одан кейін сегізіншісі, وَجُنُونٌ وَسُكْرٌ. Иғма дегеніміз адам талып қалуы, одан кейін жунун, яғни жынды болып кетуі, яғни ақыл есінен адасып кетуі. Одан кейін оныншысы, وَسُكْرٌ, адамның мас болған күйі. Яғни адам мас болатын болса, есінен адасатын болса, сол сияқты не талып қалатын болса, жынды болып кететін болса, ол адамның дәреті бұзылады екен. Одан кейін келесісі, 11-сі, وَقَهْقَهَةُ مُصَلِّنْ بَالِغِنْ يَقَزَانِ فِي صَلَاتِ ذَاتِ رُكُوعٍ وَسُجُودٍ وَلَوْ تَعَمَّدَ الْخُرُوجَ بِهَا مِنَ الصَّلَاةِ.
11-si qanday da bir adam bo'ladi, ol namoz o'quvchi adam, ya'ni namoz o'qib turgan kuyda ol adamning chol namoz o'quvchi adam balig'atchasiga yetgan, ya'ni de balig'atchasiga yetgan ol adam namozda yaqzan, ya'ni ne bulayınca tutan kezde uyqusuz emas, ya'ni uyqudagi adam emas, bulayınca tutan kezde bodri adam, hech qanday uyquda emas. Bulayınca tutan kezde bugün esin jiyip turgan adam namaz oqıp turadi. Ol namazı, ol adamning sol namazı ruku jäne sajdelerden quralgan namaz. Ya'ni ol tilovat sajdesini jasap jatkan joq, nemese janaza, ya'ni ruku sajde degen narsalar joq, janaza namazını oqıp jatkan adam emas. Kadimge 5 waqt toliq sajdesi bar, ruku'i bar, namaz oqıp jatkan adam bolat. Osinday adam kuletin bolsa, namazın içinde kuletin bolsa, ol adamning nesi namazı jäne dareti buzuladı eken. Dareti buzuladı eken. Walau ta'ammada al-khuruj biha min as-salah, ol adam tipti namazdan osinday kuyde, ya'ni namaz oqıp jatırıp soñğı otıra soñğı nege kelgen kezde de osinday kulip namazdan çıkuudı niyet etken bolsa, ol adamning namazı buzuladı. Jalpı osinday namazlarda adamdar kulip koyatın bolsa, ol adamning ne namazı buzuladı, namazning ajanda dareti buzuladı eken. Одан кейін 12-сі уамасти фарджин бизакарин мунтасибин била хаилин. Одан кейін 12-сі сондай бір ер адам өзінің жаңағыдай не қозып тұрған сондай бір қатты болып тұрған өзінің мүшесін айыл адамның мүшесіне не жанастыру жаңағыдай не мүшесіне тигізу, бұл дәретті бұзады екен. Келесі бөлім фасмин фима ла янқудул уду. Дәретті бұзбайтын нәрселер. Айшарату ашия ила танқудул уду. Мына бір 10 нәрсе дәретті бұзбайтын нәрселерден болып табылады. Біріншісі зухуру дамин лам ясил ан махаллихи. Орнынан шеңберінен дөңгелек шеңберінен аспаған, жараның орнынан аспаған қан көрінген болса, яғни адамның денесінен қандай да бір қан шыққан болған болса, ол қан сол жараның шеңберінен, жараның шекарасынан асып шықпаған болған болса, ол дәретті бұзбайды. Ал егер асып жайылып кеткен болса, ол дәретті бұзады. Екіншісі уасуқуту лахмин мин ғайри сайлани дамин кәл-ирқ ал-мадини аллази юқалу лаху ришта биль-фарисия. Екіншісі وسقوط لحم من غير سيلان دم كالعرق المديني الذي يقال له رشتة بالفارسية. Екіншісі адамның денесінен қандай да бір еттері түсіп қалған болса, ол түскен кезде, жаңа еттері адамның денесінен бөлініп түскен кезде, яғни мин ғайри сайлан дам, қан ағусыз, қанның ағуынсыз болған болса, мысалға кәл-ирқил мәдини, жаңағы мединалық тер деп аталатын ауру секілді болған болса, әл-ирқил мәдини деп аталатын ауру, осындай аурудың түрі әл-лази йоқалу лаху ришта биль-фарисия, парсы тілінде осы ауруды ришта деп атайды. Ришта деп атайды екен. Бұл ауру жалпы адамның мынау еттері, бұлшық еттері жаңағы көгерген күйде адамның денесіне бөлініп түсіп қалады екен, бірақ одан қан ақпайды, адамның денесінен қан ақпайды. Егер де осындай аурудың түрі болған болса, адамның денесінен еттері түсіп қалған болған болса, яғни қан ақпайтын болса, ол не дәретті бұзбайды екен. Біздің қазіргі тілде, біздің қазіргі терминде, біз қолданатын терминде бұл аурудың түрін драконкулез деп аталады екен. Үшіншісі ва хуруджи дудатин мин джурхин ва узунин ва фамин ва анфин. Үшіншісі қандай да бір жарадан, немесе құлақтан, немесе адамның аузынан, немесе мұрнынан, былайша айтқан кезде қысқасы жыныс мүшелерінің басқа жерлерден шыққан
kurt, yani kandayı da bir adamın nesinden, jarasından kurt çıkan bolsa, nemese adamın ağızından, nemese adamın murnundan, nemese adamın kulağından osında kurt çıkatın bolsa ne, ol daretti buzbaydı eken. Tek kana jins müşelerinden çıkan kurtlar daretti buzadı eken. Одан кейін төртіншісі уамасу закарин. Егер де ер адам өз мүшесін ұстаған болған болса, ол дәретті бұзбайды екен. Уамасу имраатин. Егер де бір әйел адамды ұстаған болса, немесе әйел адамға қол тиіп кеткен болса, дәретті бұзбайды. Әрине, бұл жерде шарт бар. Ол ұстаушы адам шахват, яғни шахват болмау керек. Егер шахват болған болса, олардың не дәреті бұзылады. وَقَيْءٌ لَمْ يَمْلَأُ الْفَمْ. Altıncısı, ağız tolı bulmağan, ağızı tolmay kusuk bulgan bulsa, ol daretti buzbaydı eken. Yani biz aldığında aytkan bulatımız, ağız tolı bulup kusukan bulgan bulsa, ol daretti buzadı. Ağız tolu degenimiz, adam kusup jatkan kezde, birden kusuk gelgen kezde adam özün ustay almay, ağızına kolun birden koyup, yani iyilik et almaya kalıp, birden kusup jiberu. Yani adam özüne iyilik et almaya kalıp. Osı kezde ne? Ağızı tolu kusu deyip atıladı. Al eger de jay kana, ağızı tolmay kusukan bolgan bolsa, ol daretti buzbaydı eken. Odan kiyin, oqoy u balgam walau kathiran. Kusukka oksas, yani adamın asqazanından emes, kerisinçe mınau мұрын қуысы немесе өкпесінен шығатын қақырық, сол секілді мұрынбоқ секілді нәрселерді құсқан болған болса, ол дәретті бұзбайды екен, өйткені ол адамның асқазанынан шығып жатқан жоқ. Одан кейінгісі уатамайюлу наимин ухтимала завалу мақаадатихи. Қандай да бір адам өзінің жан басына нық орныққан, яғни отырған күйінде ұйықтап жатқан болса, ол мысалы адам отырып ұйықтаған кезде, бір есіне келіп, бір ұйықтап жатқан кезде адамда жаңағыдай былайша айтқан кезде орнында қозғалып, қалғып отады, яғни бір ұйықтап кеткен кезінде не құлап баратқан секілді болады. Осындай кезде мысалға бір адам ұйықтап жатса, сыртқы адамдар көріп тұрып, мына адам қазір құлайды, мына адамда құлау ықтималдылығы болып тұрған күннің өзінде де, мысалға орнында отырып ұйықтап жатқан кезде бірден арқасына шалқайып құлап кетіп құлап қалған кезде ол адамның дәреті бұзылады. Ал бұл әлі отыр, бірақ ықтималы бар құлап кетуге, бірақ ол адамның дәреті әзірге бұзылмайды. Қашан бұзылады? Ол адам толық орнынан құлап, жамбасынан жанына қарай құлап кеткен кезде ол адамның дәреті толық бұзылады. Ал егер былай қозғалып, бір есіне келіп, бір ұйықтап, бір есіне келіп, бір ұйықтап тұрған кезде ол адамның дәреті бұзылмайды екен. Ол адам қашан толық құлағанға дейін, толық отырған күйінен жатқан күйіне ауысқанға дейін ауыспайынша ол адамның дәреті бұзылмайды екен. Одан кейін 9-шысы ونوم متمكن ولو مستندا الى شيء لو ازيل سقط على الظاهر. حنفي мазабындағы ең дұрыс көз қарастырға сүйене отырып бұл патуа берілген, яғни мазаб арасында бұл мәселеге қатысты таластарстар болған, сол басшылыққа алынған патуаны бұл жерде келтіріп тұр. Жалпы қандай да бір адам отырған күйде, яғни орныққан жамбасына орныққан күйде ешқандай қозғалыс, ешқандай басқа нәрселер болып кетпейтін орныққан күйде отырып ұйықтап жатады. Ол ұйықтауы өлеу мүстанидан илә шай, өлеу үзейлә сақат. Ол адамның ұйықтауы қандай да бір отырған күйде және де арқасын қандай да бір нәрсеге сүйеп ұйықтауы болған болса, сүйеніп ұйықтаған болған болса, тіпті ол адамның сол сүйенген нәрсесін тартып қалып алып тастайтын болған кезде ол адамның құлауы, яғни құлауы жүзде жүз құлауы болған күннің өзінде де ол адамның дәреті бұзылмайды екен. Мысалға қандай да бір адам жаңағыдай орындықта ұйықтайтын болса, орындықта отырған күйде және де не арқасын
жанағы неге орындықтың тіреуішіне тіреп қойып ұйықтаған болса да ол адамның дәреті бұзылмайды. Дәреті бұзылмайды және де сол секілді машина болсын, самолет болсын, машинаның орындығында, креслосында отырып, арқасын сүйеп ұйықтау дәретті бұзбайды екен. Және де 10-шысы ва науму мусаллин ва лау ракиан ау саджидан аля джихати сунна. Және де намаз оқып тұрушы адамның ұйқысы, ұйқысы жайында ол адам тіпті сәждеде болсын, тіпті ол адам не рукуда тұрған адам болса, сол күйде ұйықтап кеткен болса, яғни қандай да бір адам намаз оқып жатады, намаз оқуы ол адам рукуда тұрып немесе сәждеде жатып ұйықтап кеткен болса, ол адамның дәреті бұзылмайды. Тек қана сондай бір шарттары бар, ол адамның жаңағы сәжде жасап, сәждеде ұйықтап қалуы сүннеттегідей болу керек. Яғни ол қалай дейтін болсақ, мысалға сәждеде жатып ұйықтап қалған адам, егер де ол адамның дәреті бұзылмайды, егер де ол адам толық оң жағына немесе сол жағына ауып құлап кетпейінше ол адамның намазы не дәреті бұзылмайды. Ал егер де ол адам сәждеде жатып ұйықтап қалған болса, оң жағына немесе сол жағына ауып уже сәжде деген нәрседен шығып кетіп ұйықтап қалатын болса, шығып кететін болса немесе құлап кететін болса ұйықтаулы, ол адамның намазы бұзылады бірден біріншісінен, одан кейін не намаз бұзылғаннан кейін ол ұйықтаған адамның дәреті бұзылады екен. Ең бірінші дәрет ұйықтау арқылы, дәрет бұзылу арқылы намазы, сол дәреті бұзылуына сай намазы да бұзылады ол адамның. Ахиру дауана анил хамдулиллахи раббиль аламин.